Сәлеметсіздер ме? Қазақша контентті қолдап, төмендегі подписация деген бөлімді басуды ұмытпаңыздар. Мен бұл құпияны өзіммен бірге көрге алып кетермін деп ойлаған болатынмын. Алайда, біреуге шерімді тарқатпасам, ішімде атом бомбасы секілді жарылатын түрім бар. Білемін, мұны оқып біріңіз ұрысып, қарғап сүгерсіздер. Сонда да айтқанды жөн көрдім. Мен үйдің үлкен қызымын. Жастайымнан жоқшылықты көріп, азабын тартып өстім. Бір күн қара суға нан батырып жесек, бір күндері аштан аш ұйықтаған кезіміз болды. Әкем мектепте қарауыл, анам болса мектептің еденін жуатын. Екеуі де таңнан кешке дейін жұмыста. Менен кейін екі сіңілім, екі бауырым бар. Анам төрт бауырымды маған аманаттап тастап кетеді. Өзім небәрі 14 жастағы қызбын. Өзге балалар ойын қуып, мәз-мейрам болып жүргенде, мен болсам су тасып, от шағып, кір жуып жүруші едім. Оларға қызыға да қуана да қарап тамсанып қойғаннан басқа амалым жоқ болды. Сол тірліктің бәрін істеген мен қоймай, төрт бауырым бірдеңкені білдірсе үнемі, мен жазаланушы едім. Анам не әкем, бір рет болсын, жарайсың қызым деп басымнан сипап мақтаған емес. Ешбір адамнан мейірім көрмей, жылулық сезінбей өстім. Кейде бәріне қолымды бір сілтеп өте алшаққа қашып кеткім келетін. Бірақ қайда, қалай, еш амалсыз сол күнім өте берді. Бір күні кенженім ауырып қалды. Анам егер дене қызуы көтерілсе, парацетамол бер деп дайындап, бауырларым дәрілерді алып жеп қоймас үшін жоғарға қойып кетті. Анам кеткен соң інімнің дене қызуы көтеріліп, қатты күйіп жана бастады. Анам айтқандай дәрілер тұрған қорапты алып, парацетамол бермек болдым. Орындыққа мініп, дәрі тұрған қорапқа әрең қол жеткізіп тартып жатқанда, қораптың жанында тұрған сірке суы маңдайыма тарс етіп құлап түсті. Қақпаға дұрыс жабылмаған ба білмеймін, бір сәтте көзімді аша алмай. Бетім, ішім бәрі оттай күйе бастады. Шыдай алар емеспін. Дереу барып мұздай суды бетіме құя бердім. Көзім кішкене болсын ашылып, жалаң аяқ мектепке, анама қарай жүгірдім. Мені көріп бүкіл мектеп қызметкерлері топырлап жиналып қалды. Анам болса жылап жіберді. Әкем сұранып бауырларыма бас көз болу үшін үйге кетті. Мектептегі бір ағай көмектесіп, көлігімен анам екеумізді ауылдағы кішігірім ауруханаға жеткізіп тастады. Дәрігер бетіме, ішіме бірдеңкелерді жағып, астап ашығаны қоя бастады. Бір параққа бірнеше жақпамайларды жазып, анамның қолына ұстатты. Екеуміз жаяулата үйге қайттық. Жол бойы адамдардың бірі күліп мазақ етсе, бірі аяп жанымыздан өтіп жатты. Жолай анам дәріханаға соғып, әлгі жақпамайларды алып шықты. Үйге кіре беріс бөлмеде, қабырғада үлкен айна ілулі тұратын. Аяқ киімді шешіп, басымды көтергенде айнадағы құбыжықты көріп шошып кеттім. Ол бейне менің өзімнің түрім екеніне сенгім келмеді. Төбемнен найзағай түскендей күй кештім. Сол күннен бастап қотыр бет атандым. Айнаға қарағым келмейді. Сыныптастарым өзімен қатарластардың бәрі келеке етіп, әр күн сайын үйге жылап қайтушы едім. Бұрындары үйден қашып мектепке барғанша асықсам, енді мектепке бармау үшін түрлі сылтау іздей бастадым. Дүние көзіме тар көріне бастады. Айналадағы адамдардан өзімді оқшайлау бастадым. Мені жастайынан жұмысқа салған ата-анама деген өкпем қара қазандай болды. Әр күн сайын, неге өмір сонша қатыгез, неге біздің жағдайымыз өзгелердікіндей емес? Неге мен өзге балалар секілді ойнап күліп жүрмеймін? Неге әке-шеше мені еркелетіп, жанға жылу салатын сөз айтпайды? Неге? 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 Осы сұрақтарға жауап таппай ұйқыға кететінмін. Тіпті ұйықтап жатсам да түрлі түстер көріп шошып оянатынмын. Не күнім, не түнім жайлы тыныш өткен емес. Балалық шағым бақытқа емес, мұңға толы болып өте берді. Кейде өмірден түңіліп кеткеніммен де, менен де жағдайы нашар адамдарды көз алдыма елестетіп, шүкіршілік ететінмін. Жүре алмайтын, көре алмайтын адамдардың барын ойлап тәубеме келуші едім. Есие келе өмірім тамырымнан үзілген солып қалған, қурап қалған гүлдей мәнсіз бола берді. Мен ешкім достасқысы келмейді. Бір екі жақын құрбым ғана бар еді. Өзгелер Қотырбеттің құрбысы деп келеке ете берген соң, олармен де достығымыз соңына жетіп, жолдарымыз екі айрылды. Мына кең дүниеде жападан жалғыз қалғандай күйде жүрдім.
8-ші наурыз мерекесінде қыздардың құшағы гүлге толса, мен сол кітапты ол сөмкемді құшақтап қайтушы едім. Өзгелер әр мерекені күтіп, күн санап жүрсе, мен мереке күндердің болмағанын қалаушы едім. Өйткені айналадамдағы адамдардың барлығы сый-сияпатқа бөленгенін көріп, жанарым жасқа толып, өзімді өзгелерден кем санап мұңайып қалушы едім. Жапандағы жалғыз досым сырласым мұңдасым бір тәңірім ғана болды. Әр түнде Алладан маған бақыт бұйыртуын сұрап жалбарынып, екі қолымды жайып дұға етуші едім. Жаһандағы жан баласынан мейірім махаббат сезінбеген соң өзімде тас жүрек қатыгез жанға айналдым. Мектеп бітіріп бой жетсем де, мені сүйер, қасымнан табылар бірде-бір ер азаматты кезіктіре алмадым. Әрине, ішкі жандың несіне емес, сыртқы сұлулыққа мән беретін мына заманда маған кім қарайды дейсіз? Тең-теңімен, тесек қабымен дегендей, өзім секілді жалғыздықтың дәмін тартқан әке-шешесінен ерте айырылып, қиындық пен күресіп өскен ауылдағы Асқар есімді жігіт танысуға ұсыныс білдіріп, қырындай бастады. Құдайдың қалауы осы болар. Әрі мені, жағдайы, менімен ұқсас адам ғана түсінсе, алар деген сенімен Асқарға тұрмысқа шықтым. Бетінде тыртығы бар, жұрт айтқанмен өзім секілді қотыр бет болса да, жүрегінде мейірімі иманы бар жолдасынан жылулық сезініп, өмірге деген көзқарасым астап болса өзгере бастады. Асқардың Асқат есімді жалғыз ағасы бар. Үшеуміз бірге тұра бастадық. Екеуі бір анадан туғанмен мүлдем бөлек. Екі әлемнің адамы. Жолдасымның еңбек сүйгіш, кез келген жұмыстан қашпайтын, бір түйір нанын адал еңбекпен табатын жан еді. Ал қайнағамның жүрісі түсініксіз. Не жұмыс істейтінін білмеймін. Әйтеуір күнде түрлі киім киіп, әтірді сеуіп үйден шығып кетеді. Түн ортасында үйге боянған, сыланған бір әйелдерді ертіп келеді. Ертеңіне түске таяу, әлгі әйелдер жуынып шайынып, артын жинамай кете береді. Бір үйдің тұрғындары деген аты болмаса, екеуінің басы еш уақытта дастархан басында қосылған емес. Көп көрген үйренеді, көп білген сый көреді демекші. Бұл жағдайға да етім үйренісе бастады. Баяғыда атам үнемі айтып жүруші еді. Адам болам десең, арыңды ақшаға сатпа деп. Қазір сол ақшаға сатылмайтын дүниенің өзі қалмаған секілді. Ақша адамға не істетпейді, шіркін. Сол ақшаны алғанша қайын ағам әлгі тұтынушыларына балын тамызып, ұйқастырып, сөздің сәнін келтіріп отырып, неше түрлі мақтауларды жауғызады. Сол сездерді туған бауырына айтқызуға аузы бармаса анық. Ақша жерген жерде ұялу, қысылу деген сезімі болмаса белгілі болар баршаңызға. Кейде ана әйелдердің даусын естігенде айдалада жүрген мына мен ұяттан өртене жаздап, екі бетім алмадай болып қызарып, әйел болып туғаныма өкініп кетемін. Амал жоқ, бұл дауыстарға жолдасым өзімізге үй тұрғызып біткенше шыдауға мәжбүрмін. Тіпті болмаған соң бөлек пәтер жалдап көрдік. Бірақ жолдасымның табысы, пәтер ақысы, азық-түліктен артылмай, үйдің құрылысына ақша жинай алмаған соң мәжбүрлі күйде жинойнаққа қайта көшіп келдік. Көбірек табыс тауып, үйді ертерек бітіріп бөлек шығу үшін Асқар күн түн демей тыным таппай жұмыс істеп жүрді. Мен де жұмысқа шығып көрдім, бірақ адамдардың көз қарасы түрлі пікірлерді көтере алмай жылап сықтап жүргенімді көріп Асқар үйде отырғызып қойды. Бәленің бәрі осы кезден басталды. Жолдасым біздің болашағымыз үшін тыным таппай, шаршап, шалдығып жүрсе, мен сорлы оны түсінбеген екенмін. Әуестік пе, әлде ессіздік пе, қайнағамның қызметіне риза болып, шаттықтан дауыстары жарқын шыққан әйелдерге еліктеп, маған көңіл бөлуге уақыты жоқ жолдасыма ренжіп, сондағы демалатын бір-екі сағат уақытын ұрыс-керіспен өткізіп маза бермей қоятынмын. Алғашында дыбысын естісем де жыным ұстап, ашудан жарылардай болатын әйелдердің даусы ендігі кездері құлағыма майдай жағып, ақылсыздыққа бой алдырып, нәпсімді арым, ақылым тежей алмай өзімді солардың орнында сезінгім келе бастады. Алладан безген сорлы бейбақтар деп атап жүрген әйелдердің тізіміне өзімнің қалай кіріп кеткенімді түсіне алмай қалдым. Қайнағамды көрсем, делебем қозып, құмар қосып, ақылымнан айырылған адамдай өз іс әрекетіме тізгіндей алмай беймәлім күйге еніп, тұла бойым балқып, шекемнен терім сорғалап кете беретін күнге жеттім. Ағаң секілді кішкене мақтау сөз айтсаң болмайды ма?
ағаң секілді, ағаң секілді деп, жалғыз жанашыр ер азаматымды, ессіз ер емес, ез ағасымен салыстырып, күндіз-түні миын жеп, өзімнің ақымақтығымды түсіне алмай жүрген күндерім. Есіме түссе, өз-өзімді қамшымен осып-осып жібергім келеді. Барды бағаламай, есі кеткен ессіздерге еліктеймін деп, өз ақыл есімнің қайда кеткенін ұғына алмай қалдым. Шайтанның арбауы ма, әлде өзімнің көрсе қызар нәпсімнің жеңістігі ме, әйтеуір жолдасым жоқ болса бөлмеге тығылатын мына мен ендігі кезекте ол жоқ болса етек жеңімді қысқартып қайнағамның көзіне түсу үшін әпкерге түсетін болдым. Кейде тіпті оның үйге келмегенін қалаған кезім болатын. Жындының сандырағы келеді деп жолдасым біреудің жүгін артып екі күнге басқа қалаға сапарға кетті. Сол кезде ессіз адамдай қуандым ау шіркін. Оның келмесін біліп, нәпсімнен бір жола жеңіліс тауып, арым ақылым бәрі бір демде жоқ болды. Есілдердім әлгі, бақытқа шаттыққа бөленген әйелдердің орнында бір сәт болып қайнағамның құшағында болу болды. Еш уақытта мені жалғыз қалдырмау үшін өзге қалаға іс сапармен бармайтын жолдасында менің пейілімді байқап, шайтан алып кетті ме, білмеймін, әйтеуір арам ниетім жүзеге асыруға барынша тырыстым. Сол екі күн менің өмірімде орны толмас қателікке бой алдырып, ақылымнан адасып, өз-өзімді жек көрге себеп бер болған күн еді. Өкінгеннен не пайда? Өткенім қайтып келмейді. Қателігімді түзе алмасам, тана көзін сүзбесе бұқа жібін үзбейді дегендей. Өзім жылтыңдап, қайнағама көз сүзіп, алдынан ары-бері қалауымды іс қимылымен білдіргенімдей болып кесе көлденең өте бердім. Ол да мені көп қинаған жоқ. Бұл істің маманына айналған қайнағам мені бірден түсіне қойып, жуынатын бөлмеге кіріп, есікті ашық қалдырғанымды байқаған қайнағам артымнан еріп керіп келді. Бірден беріле кетпей аздап назданып үн қаттым. Мұныңыз не? Шығыңыз бөлмеден. Қойшы келінжан, сенің көксегенің осы емес пе? Ендеше неге тартынасың? Кәне кел. Не айтып тұрсыз, кетіңіз. Сенің өтірік айтып тұрғаның көзіңнен көрініп ақ тұр. Қысылма, кәне жақында. Жо-жоқ, өтінем кетіңіз. Тәнің неткен сұлу, тұла бойыңда бір мін жоқ. Кәне келші құшағыма деді. Осындай адамды баурап алатын жылы сөздермен мені одан әрі ақыл есімнен айыра түсті. Қайнағамның құшағына құлай кеткенім есімде, одан кері ес жиғанымда бәрі кешеді. Не білдіргенімді өзім сол кезде бірақ ұқтым. Қайнағам өз ісін бітірді де, қайрылып артына бұрылмай бөлмеден шығып кете берді. Сіз не істедіңіз? Не білдірдік? Мен не істесем де бәрі сенің қалауыңмен болды. Менің жазығым не? Өзің емес пе осыны қалаған? Иә, ол кісінің сөзінің жаны бар. Өзім ғой осылай болуын қалаған. Біз адамдар қызықпыз. Өзіміз кінәлі бола тұра, біреуді айыптауға дайын тұрамыз. Ешқашан кінәні өзімізден іздемейміз. Бұрындары айнаға тек бетімдегі күйіктен қалған дақтар мен тыртықтар үшін қараудан қашушы едім. Сол күні үлкен айнаның алдында өз-өзіме бетпе-бет келіп тілдестім. Сен кімсің? Қандай адамсың өзі? Нәпсіңді жеңе алмай, осындай лас әрекетке барғаның қалай? Бұрындары Алладан жақсы жарсыраушы едің. Алла Тағала оны саған сыйлады. Ендеше, сол адал жарыңа неге қиянат еттің? Оның жанарына сені сүйген мөлдір таза көздеріне қалай тіке қарайсың? Оның құшағында жатып, осы әрекеттің үшін ұялмайсың ба? Неге? Саған не жетпеді? Кеше ғана арсыз, тексіз, надан санап жүрген әйелдерден сенің айырмашылығың қалды ма? Айтшы. Осы сұрақтарға жауап бере аласың ба? Жо-жоқ. Сен бұл әрекетіңді ақтай алмайсың. Енді сол бір сәттік ләззат үшін өміріңнің соңына дейін өз ар-ұятыңмен күресіп өтуге мәжбүрсің. Айнадағы өз бейнемнен жеркендім. Айнаны қиратып, майдан сындырдым. Айналамның ойпан-тойпанын шығарып, құтырған мақұлыққа айналдым. Үстімнен екі сағат бойы мұздай суды құйып, жуынып сайынсам да өзімді лас қарам сезіне бердім. Өз-өзімді жек көріп жеркене бастадым. Өзімнің денемді тырнағаным мен осып шашымды жұлғанымды бір-екі сағат өтіп, тынышталған соң ғана байқадым. Денемнің бәрін жарақаттап тастаған екенмін.
бірақ ол жарақаттардың ауырғаны, жан азабы мен ар азабының қасында түкке тұрғысыз. Неге? Ол әрекетке барғанымда өзім түсіне алар емеспін. Жан жолдасымның маған айтқан әрбір жылы лебіздері есіме түсіп, жан азабы одан әрі өзегімді өртей түсті. Өзімді өлтіруге де оқталдым, бірақ қолымнан келмеді. Ол келсе оған қай бетімен қараймын. Екі күн бойы төсектен тұрмай жолдасымның әрбір қылығын еске алып, маған деген махаббатын сезіп жылаумен болдым. Әттең осы сезімдерді қателікке бой алдырмай тұрып ұқсам ғой шіркін. Тек жолдасымның ғана емес, ата-анам бауырларымның да жақсы тұстарын еске алып, адам өзі нені қаласа соны көреді деуші еді. Мен тек олардың ұрып жекірген сөздерін естіп, жаман тұстарын ғана елеп жүрген екенмін. Олардың бойын тек жаманшылықты іздеп тұратынымды кеш түсіндім. Сол қателік маған үлкен сабақ болды. Жолдасым келер кезде орнымнан тұрып жарақатымды жақпа маймен бүркеп өзімді ретке келтіріп, сүйікті асын дайындап күтіп алдым. Есіктен кіріп қарсы көрінген бойда мойнынан құшақтап құлағының дүбіне «кешірші мені» дегенім, оның көздері оттай жанып не болғанын түсіне алмай сасқалақтап қалды. Бір емес, себебін айта алмай 100 мәрте кешірім сұраған болармын. Аузымнан басқа сөз шықпай, өңешіме бір нәрсе тығылып, дем жетпей жүрегім қысыла бастады. Әрең дегенде есімді жиып, қалтырап дірілдеген қолдарым ас ауқатын бердім. Түн уақыты келіп сағынышын білдіріп, денеме қол тигенде көзімнен жас су бұрқақтай атыла кетті. Ол қанша рет сұрақтың астына алса да еш жауап бере алмадым. Не айтар едім? Сол күйі жабулы қасан жабулы кенше қалды. Әр түнде ол жаныма жақындағанда сол бір жеркенішті түн көз алдына елестеп өзімді жек көріп кетемін. Бірнеше минутты қателігімнің өмірімнің соңына дейін жететін сабақ алдым. Мені қоғамнан алыстатқан өзгелер емес, өзім екенмін. Ел жұрт күлсе болды, өзімді қапасқа тығып алып шықпай жатушы едім. Ел не айтса, не бопты, итреді, керуен көшеді деуші еді. Мен сол иттердің үргенінен қорқып, керуенімді бір қоста қалдырып қойған секілдімін. Олар келеке етіп күлген үшін өзімді көп дүниеден оқшаулап, бар қызықтан құр қалып, соны сылтауратып, жұмыс істемей үйде жатып алып жатқан екенмін ғой. Адамдардың бәрі бірдей емес екенін түсіне алмаппын. Менен де жағдайы мүшкіл жандар, біреулер арбамен жүріп жұмыс істеуде. Ал мен болсам өзімді тарпа қасқа қамап қойып жек көріп жүрппін. Адамдардың тек жаман тұстарын көріп, олардың жақсы тұстарын елемегенім үшін өз-өзімді жек көремін. Өзімнің мінез құлқымды ой елегінен өткізбей, үнемі өзгелерді айыптап, біреуді кінәлайтыным үшін өз-өзімді жек көрдім. Бізді аш қалдырмау үшін күндіз-түні тыным таппаған әке-шешемді жаздырғаным үшін өз-өзімді жек көрдім. Қаншама тырыссам да бұл сезімнен құтыла алмадым. Ал қайнағама келер болсақ, ол кісі әлі бізбен бірге тұрады. Дәрмені құрып, бетін әжім бастаған. Жұмысы тоқырауға ұшырап, тұтынушыларынан айрылып, не бала жоқ, не әйел жоқ. Есінен адасып, шын ұмытты ма, өтірік пе, ол жағы бір Аллаға өзіне және өзіне аян. Өткенін ұмытып, есінен алжасып, бір бөлмеде қамалып, қол тізесін құшақтап өмір сүріп жүр. Сіздерге айтарым, өмір бойы мен секілді өз-өзіңізді жек көріп, арасабымен күресіп өтпес үшін, әрбір істі жасар алдында тереңірек ойланыңыз. Адамнан жасырғанымды Алладан жасыра алмасым анық. Және де Алла алдында жауапқа тартылатынымды жақсы білемін. Сіздер ештен шығармаңыз. Адамдардың бәрі бірдей емес екенін түсіне алмадым. Менен де жағдайы мүшкіл жандар, біреулер арбамен жүріп жұмыс істеуде, қолы жоқ жандарда өз кәсібін жасап жүргенін көргенде, аяқ қолым бітін бола тұра болмашы бетімдегі тыртықты желеулетіп, жұмыс істемегенім үшін өз-өзімді жек көрдім. Бұрындары менен де жағдайы жаман адамдар барын біліп, өзімді сол жандармен салыстыра отырып, тәубеме келіп, шүкіршілік етіп жүрмін. Қазақша контентті қолдап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейлист деген бөлім бар. Осы плейлист бөлімінен өздеріңізге керекті видеоларды, пайдалы кеңестерді, аудиокітаптарды, және де қазақша әңгімелер, және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар. Арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. 70 мың оқырман бар екен, 100 мың оқырманға жету үшін бар болғаны 30 мың оқырман қажет.
Сондықтан, давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық.